Ұлттық банк базалық мөлшерлемені 16,75% деңгейінде өзгерісіз қалдырды. Елде былтырдан бері ырыққа көнбеген инфляция бұл жолы баяулай бастағанымен айлық көрсеткіш әлі нормадан асып тұр. Сондықтан осындай шешім қабылданып отыр дейді Ұлттық банк төрағасы Ғалымжан Пірматов. Оның айтуынша инфляцияның қарқынын тежейтін факторлар әлі де бар. Әріптесім Динара Жоламанқызы толығырақ тарқатсын. Былтыр инфляция шарықтау шегіне жетіп 27%-ке дейін көтерілді. Ұлттық банк оны ауыздықтау үшін бірнеше рет базалық ставканы көтерді. Орталық банктың болжамы бойынша инфляция жыл басынан баяулауы керек еді. Болжам дәл келіп, наурызда 18,1%-ға дейін төмендеді. Бұған логистиканың қалыпқа келуі, сыртқы инфляциялық қысымның төмендеуі әсер етті. Десе де бұл осы деңгейде тұрақтап қалады дегенді білдірмейді. Сондықтан Ұлттық банк базалық ставканы өзгеріссіз қалдырып отыр. Елдегі инфляциялық процестердің кейбір оң өзгерістері байқалуда. Бірақ ол өзгерістердің барлығы тұрақты түрде төмендеу сипатын білдіреді деп айтуға әлі ерте. Оң динамикаға қарамастан, инфляцияның айлық көрсеткіші әзірге нормадан едәуір асып тұр. Болашақта инфляцияның төмендеуін тежейтін және оның жеделдеу тәуекелін арттыратын ішкі және сыртқы факторлар сақталып, ішінара іске асырылуда. Азық-түліктің әлемдік бағасы төмендеп келеді. Алайда ол соңғы 5 жылдағы орташа мәндерден жоғары болғандықтан шет мемлекеттерде тұтынушылық инфляция жоғары деңгейде сақталып тұр. Ал біздің елдегі бензин мен дизель бағасының, коммуналдық төлемдер құнының шарықтауы да алдағы уақытта инфляцияның үдеуіне үлес қосуы мүмкін. Ұлттық банк бұл реформаларды қолдайды. Біз өзіміздің ақша кредит саясатымызбен жанар-жағармай бағасының өскен тікелей жаңағы инфляцияға септігіне біз өз ақша кредит саясатымызбен әсер етпеуге тырысамыз. Бірақ жаңағы қосымша жанама септеріне біз өте мұқият қарап, инфляциялық күтулердің деңгейіне мұқият қарап, керек болса өзіміздің ақша кредит саясатымызбен әсер етуге тырысамыз. Инфляцияның күшеюіне себеп болатын тағы бірнеше фактор бар. Мемлекеттік бюджеттің шығысын қайта қарау және бюджеттік ережені уақытша тоқтату да өзінше үлес қосады. Бұл жолда өзгеріссіз қалған базалық мөлшерлеменің деңгейі жыл ортасына дейін сақталуы мүмкін. Әйтсе де Ұлттық банк ставкаға қатысты келесі шешімін 26 мамырда жариялайды. Динара Жоламанқызы, Виктор Джигирис, Атамекен Бизнес.